Енді өзгі ақпараттармен жалғастырайық. Бір ғана Қарағанды облысында мыңнан астам адам интернетте отырған алаяқтарға алданған. Сөйтіп ғаламтордың ар жағында отырған әккі ұрылар елдің қалтасынан жалпылай алғанда 1 миллиард 200 миллион теңгеге қол салған. Осындай алаяқтарға байланысты ескерту көп болғанмен алданып қалған жатқандар көп. Енді криминалдық полиция алдын алу шараларын күшейтіп жатыр. Тілшіміз баяндасын. Интернеттегі алаяқтардан қалай сақтану керектігі туралы күнде айтылғанымен сан соғып қалатындар әлі де көп. Гүлнар Сақтағанова жылмысқылардың құрығына түсе жаздады. Оған емханаға барып, тегін дәрі алыңыз деп хабарласқан біреу құжатындағы жеке деректерді сұраған. Долго не думая, позвонила в милицию. Мен көп ойланбай полицияға хабарластым. Олар менің барлық шотымды бұғаттады. Себебі алаяқтар менің атымнан несие рәсімдеуді көздегені даусыз. Олар адамның сеніміне кіру үшін өте әккіленіп алған. Әйтеуір қарызға кіріп кетпей, барлығы жақсы аяқталғанына қуаныштымын. Былтыр облыс бойынша 42 айына дейін 1405 интернет алаяқты фактісі тіркелсе, биыл бұл көрсеткіш 21% азайған. Алданып қалған жандарға 1 миллиард 200 миллион теңге көлемінде шығын келтірілді. Жақында қарағандылықтың 17 миллион теңгесін қолды етпекші болған құйтырқ әрекеттің жолы кесілді. Дегенмен ақпараттық технология тез дамыған заманда алаяқтар әккіленіп, жасанды зейін арқылы түрлі қылмыстық айлаға барып жүр. Күн сайын 5-6 факт бізде тіркеледі. Ашылып отқан қылмыс енді сотқа жолдаған 245 дерек. Ол көп емес. Қылмысты алдын алу бізге аз қаражат кетеді қылмысты ашудан гөрі. Себебі мынау зардап шеккен адамдардың ақша қаражаттары үшінші тұлғалардың шоттарына жіберіледі. Ол үшінші тұлғалар 90% біздің облыс емес сырт облыстың тұрғындары. Олардың әрқайсынан жауап алу ол үкіметтік ақша кетеді. Іссапарлар. Осыған байланысты полицейлер профилактикалық шараларды күшейтуге мәжбүр. Банктермен бірлесіп антифрод орталығын ашқан. Яғни күмән тудыратын ақша аударымдары болса, шот сол арада бұғатталады. Бұған қоса тәртіп сақшылары сауда үйлер мен қоғамды орындарда, автобустарда жұртшылыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, ескерту парағын таратып жүр. Руслан Нұрланұлы, Сайдау Игіліков, Сарина Зұлпықар, Қарағанды, 24 кезет.